Қарт кісілер мен балалар жүкті әйелдер үйден шықпасын. Ал қыз біткен биік өкше ұзын белдемше киюді доғыра тұрсын. Бұл жарақат алудан сақтайды. Көк мұз Аққарда травматолог дәрігерлер өңір халқына осындай кеңес береді. Қалың киініп үсік шалудан қорғанып жүруге шақырады. Травматолог дәрігерлердің айтуынша, көктайғақ кезінде жарақат алу 10%-ке көбейеді. Әсіресе жұмысқа асығып бара жатқандар мұзға құлап майып болып жатады дейді. Сондықтан қанша кешіксек те асықпаған жөн. Ең дұрысы барар жерге ертелеу шығу. Мүмкін болса тар аяқ киім киюден сақтану керек. Ал жүргенде аяқтың ұшымен емес, табанды нық басып, шағын қадамдар жасаған абзал деп кеңес береді. Ол құлағанға дейін тар аяқ киім кимеу керек, тар киім кимеу керек, өзіне қолайсыз киім кимеу керек. Одан кейін жаңағы әйел кісілеріміз бар, жаңағы ұзын көйлек, ұзын юбка киіп алып жатады мысалда. Осының бәрі жаңағыдай осы қыс айында болатын жарақатқа қосымша себептер екен. Тар аяқ киім киіп бара жатқан адамның өзі аяғында ыңғайсыздық сезіп, жаңағы көктайғақта жүріп тұру қиын болады екен. Сонда да дәрігер айтқан кеңестерді қаперге алмай, мұзға құлап жарақат алып жатсаңыз, мынаны қаперде ұстаңыз. Жақын жерінде қолдың астында не бар? Егер қолы сынған болса, жаңағыдай иілмаса жатқан тақтай шаманы алып, әйел кісілер орамалмен байлап, фиксация, еркек кісілер кейде галстук тағып жүреді, галстукпен иілмаса белбеуіне фиксация жасап, өзіне өзі ауырған жаңағыдай азайтатын, иілмаса сынғаннан кейінгі болатын асқынулардың алдын алып байлау керек. Егер өзіне жәрдем бере алмайтын жағдайда, онда көшедегі жаңағыдай кісілер кетіп бара жатқан, солардың жәрдемін күту керек. Сол кісілер жәрдем бере алу керек. Жалпы ересек адамдардың барлығы жағдай осы жәрдем бере алатын жағдайда болу керек. Қазір далада қатты аяз. Сынап бағынасы күндіз -13-14, ал түнде -20 градустан да асып кетіп жатыр. Яғни үсік шалу қаупі жоғары. Әсіресе кішкентай балалар тез тоңып, үсік шалуға бейім болады дейді дәрігерлер. Сол себепті сыртқа қалың киіндіріп шығарып, ұзақ уақыт болмауын қадағалаған жөн екен. Сондай-ақ ішкілікке құмар адамдар да үсікке шалдығып, денсаулығынан айырылып жатады. Жыл сайын осындай 3-4 жағдай орын алып тұратынын, жалпы үсік шалудың 4 түрлі дәрежесі бар екенін айтады. Енді бірінші дәреже бұл ешқандай медициналық ем қажет етпейді. Тек жаңағыдай жылы жерге кіргізіп, еш уақытта қолды қарман, немесе майман ысқалауға болмайды. Бірінші дәреже алған кезде тек жүнден болған нәрсемен ысқалап, соны қалдырса жетеді. 5 күн 7 күнде жазылып кетеді. Екінші, үшінші, төртінші дәрежеде бөлінеді, енді дәрежесіне қарап. Екінші дәреже кәдімгі теріде су жиналған нелері, түбекшелер пайда болады. Бұны екінші дәреже болған кезде, екінші дәрежені дәрігер көріну керек. Бұл жағдай стационарда, ауруханада емделетін. Аржаны дәрігерлер істейді. Дәрігер айтқан кеңестер мен ережелер мынандай қатты аязда керек ақ. Аман болайық, жарақат алудан сақ болайық. Әсем Жұмалиева, Бақберген Абжалел, Жетісай ауданы, Ақпарат.